Қазақстанда 17 мыңнан астам адам обырдан опат болған. Ал әлем бойынша бір жылда 20 миллионнан астам адамның өмірін жалмапты. Жан түршігерлік бұл деректер бүгін Астанада ТМД елдері онкологтары мен радиологтарының 7-ші құрылтайында айтылды. Дәрігерлердің айтуынша елімізде қатерлі ісікке шалдыққан науқастар саны 130 мыңға жуықтайды. Әсіресе елімізде омырау обырына ұшыраған әйелдердің үлес салмағы басым 12,7%. Одан кейінгі орында өкпенің қатерлі 10,4%, ал асқазан қатерлі ісігіне шалдыққандар саны 7,9%-ды құрайды. Дерттің алдын алу мақсатында үкімет кешенді бағдарлама жасаған. Соның шеңберінде келесі жылдан бастап 9 және 11 жас аралығындағы қыз балаларға екпе жасалады. Бұл жатыр аузы рагының алдын алу үшін жасалатын шара, дейді онкологтар. Қазақстан бойынша 5 онкологияға қарсы орталықтар ашылады. Семейде, Қарағандыда, Астанада, Алматыда және Ақтөбеде. Әр орталықтың өзінше бір белгілі бір арғараты бағыты болады. Өздеріңіз білесіздер, бұл елбасының жолдауында бізге берілген тапсырма шеңберінде Қазақстанда онкологияны дамыту туралы бағдарлама жасалынды.